2025 жылға дейін Жамбыл облысындағы 81 елді мекен орталық ауызсу жүйесіне қосылады. Бұл жұмыс Сарысу ауданында кезең-кезеңмен жүзеге асып келеді. Жергілікті әкімдік орталық су желісі проблемасы мерзімінен бұрын шешілетінін айтады. Құрылыс жұмыстарын өңірдегі тілшіміз Мерей Байет көріп қайтты. İlgiz Bölükbaev 11 жыл бұрын құрылысшы тұрғын алабына көшіп келген. Ол кезде тұрғындар тіршілік нәрін су мұнарасынан тасып шетін. Кейін мұнара бұзылып, жұрт жер құдық қазуға мәжбүр болды. Бірақ оның суы жаздыгүні тартылып, қыста мұз болып қатып қалатын. Аяз ғой бізде. Мына скважинадан көтерілген насосты отогревать ету керек, қайтадан қосу керек, оған ыстық су керек. Жұмыс көп. Қыста қатып қалады, кен аламыз. Енді не істейміз? Су керек. Ешқандай агрот та еге алмады, қал жер суы. Жер суын жердің астын қазып алғанмен де ол да жер суы да уже азайып жоқ. Қыста қиналамыз, су тасуға тура келеді. Кейде қарта ертіп ішкен күніміз бар, свет жоқ кездерде, оны жасырмай айтайын. Құрылысшы тұрғын алабының мәселесі биыл қыркүйекке дейін шешімін табады. Бұл мақсатта республикалық бюджеттен 464 миллион теңге бөлініп, су желісінің құрылысы басталды. Сарысу ауданында 25 елді мекен болса, оның 20-сы орталықтандырылған ауыз суға қосылған. Қалған ауылдардағы 9 мыңға жуық тұрғынды таза сумен қамту үшін республикалық қазынадан 1 миллиард 660 миллион теңге бөлінді. Қазір 5 елді мекенде ауыз су құрылысы жүріп жатыр. Оның төртеуі биыл жылдың соңында қабылданып алып пайдалануға беріледі. Біреуі үлкен ауыл, Саудакент ауылы өтпелі кезең келесі жылға өтеді. Жайылма мен Маятас елді мекені келесі жылға қалып сағатпен беріп отырмыз ол жерде. Бірақ соны тәулік бойы беру үшін сол жерде бізде келесі жылы жол картасы сәйкес қаржы бөлінсе, сол Жайылма мен Маятасты бітірсек, сосын Кіші Көкдаланы бітірсек, сонымен біз Сарысу ауданы 100%-ға келесі жылдың соңында жетеді. Жамбыл облысында 367 елді мекеннің 286-сына ауыз су желісі тартылған. Облыс билігі жоспар бойынша қалған ауылдарға 2025 жылға дейін тіршілік нәрін жеткізбек. Мерей Байет, Руслан Ахатіллә, Хабар 24, Жамбыл облысынан.